ертіс өңірінің агроөнеркәсіптік кешені қалай дамиды? Жайылмалы шалғындар 70%-дан аса су басқан жағдайда не істеу керек? Осы және басқа да мәселелер облыстық қоғамдық кеңестің отырысында қаралды. Павлодар облысы агроөнеркәсіптік кешенінің даму жолы ұлттық жобасының 19 көрсеткіші бойынша іске қосылды. Өткен жылы 13 индикатор орындалды. Іс жүзінде 3 индикатор. Сонымен қатар саланы дамытуға 43 миллиард теңге субсидия қарастырылған. Ағымдағы жылдан бастап агроөнеркәсіптік субсидиялаудың бірыңғай жүйесі жұмыс істейді. Бүгінгі күні берілген 3700 өтінімнің 11 миллиард теңгеге 2500-ден астамы төленді. 16,17 миллиард теңгеге 362 несие берілді. Ең маңызды рөл ауыл аманатының жобасына бағытталып 1,5 миллиард теңге бөлінді. Бұл 300 жоба және көлемінде 318 жұмыс орнына құрылады. Ауыл аманаты жобасы бойынша құжаттарды қабылдау 5 мамырда басталды. Бүгінде 340 миллион теңге сомасына 33 өтінім бар. Сондай ақ биыл ертіс өңіріндегі жалпы егістік алқап 1,16 миллион гектарды құрайды. Кең дала бағдарламасы бойынша қаржыландыруға 3 миллиард теңге бөлініп қамтылды. Сондай ақ шаруаларға 23800 тонна арзандатылған дизель отыны бөлінді. Мал шаруашылығында да оң үдеріс бар. Ірі тұқымдық өнімділігін жақсарту мақсатында Герефорд тұқымының 698 басы әкелінді. Асыл тұқымды қойлармен 96 шаруашылық айналысады. Ауыл шаруашылығына пайдаланылмайтын жер айналымын тарту жалғасуда. Биыл 310 мың гектар қайтару жоспарланып отыр. Жалпы ауданы 73300 гектар. 140 жер учаскесін бөлу бойынша 8 конкурс өткізілді. 85 мың гектарға тағы 11 конкурс өткізу жоспарланған. Өткен жылдан бастап халыққа 76700 гектар жайылымдық жер қайтарылды. Шөп сапалы болу керек. Екінші мәселе суармалы егіншілікті игеру. Қазір 150 мың гектар. Неліктен суармалы жер туралы айтып отырмыз? Жемді өзіміз дайындауымыз керек. Сонымен қатар аграрлық салада кадр мәселесі шешілмей тұр. Жүргізілген сауалнама қорытындысына сүйенсек, 126 бос жұмыс орны бар. Ал мемлекеттік тапсырыс дерек көздері 450 адам деп отыр. Барлық жұмыс берушілер факторларға байланысты кадрларға деген қажеттілікті 3-5 жылға дейін болжай алмайды. Жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасынан кадрларға қажеттіліктер мен білім басқармасының мемлекеттік тапсырысы арасындағы алшақтық тағы бір проблема болып табылады. Бұдан бөлек жиын барысында облыстағы Ертіс өзенінің алқабын суға толтыру мәселесі де қаралды. Биыл жайылған судың көлемі былтырға қарағанда өте аз екендігін айтады мамандар. Алқаптарға су жайылуы туралы толық ақпаратты мамыр айының соңында ғана нақтылай аламыз. Алдын ала санақ бойынша шүлбіден жіберілген су Павлодарға 12, ал Железин ауданында 25 тәулікте жетеді. Судың аз жайылуы салдарынан Аққулы мен Май, Павлодар ауданы мен Ақсу ауылдық аймағының біраз бөлігіндегі шабындық алқап зардап шегуде. Бұл аумақтарға небәрі 70% ғана су жайылған. Аталмыш мәселе бақылауда. Мамыр айының соңына тағы бір тексереміз. 25 мамырға дейін жоғары алқапты бақылаймыз. Серік Батырғожиновтың айтуынша, шаруалардың көбі шабындық алқаптағы шөпке сеніп, көк майсаны екпеген көрінеді. Мәселе жылдам шешім қабылдауды талап етеді. Зұлқарнай Ермұратұлы, Мөлдір Сағидолла, Мұрат Әбілмәжит, Алексей Мекедов, Ертіс ақпарат.